Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Алсейіт Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабақта математика пәнінен ОБТ-да кездесіп жүрген екі есепті толығымен талдайтын боламыз. Соңына дейін мұқият қараңыздар, егер сұрақ болса, соңында қоярсыздар. Бірінші есеп. Берілген теңсіздікті қанағаттандыратын X-тің ең кіші және ең үлкен бүтін мәндерінің қосындысын табыңыз. Шешуі. Бұл көрсеткіштік теңсіздік. Мына түрдегі көрсеткіштік теңсіздік берілген болса, және оның негізі А бірден үлкен болса, онда берілген теңсіздік келесі теңсіздікпен мәндес болады. Сонымен, егер мына түрдегі теңсіздікте, бұл көрсеткіштік теңсіздік, негізі А бірден үлкен болса, онда бұл теңсіздігіміз мына теңсіздікпен мәндес болады. Яғни, сол жақтағы теңсіздікті шешу үшін, оң жақтағы теңсіздікті шешу жеткілікті болады. Біздің жағдайымызда сол жағында 9 бірден үлкен, ал мына оң жағындағы 1-ді 9-дың 0 дәрежесі деп жаза аламыз. Себебі 0-ден өзге кез келген санның 0 дәрежесі 1-ге тең. Сонда біз мына түрдегі теңсіздік аламыз. Мынау бізде сол жағы және теңсіздік таңбасы, оң жағында 9-дың 0 дәрежесі. А-ның орнында 9 тұр, F-тің орнында x квадрат плюс 6x минус 27 тұр, ал gx функциясының орнында 0 тұр. Сонда мына теңсіздігімізді алдымен мына түрде жазып аламыз, содан кейін төмендегі ережені қолданамыз. Сонда біздің мына көрсеткіштік теңсіздігіміз мына квадраттық теңсіздікпен мәндес болады. Яғни берілген көрсеткіштік теңсіздікті шешу үшін бізге оң жақтағы квадраттық теңсіздікті шешу жеткілікті болып тұр. Осы теңсіздікті шешуге кірсеміз, біз бұл түрдегі теңсіздіктерді 8-ші сыныптан бастап шешіп үйренгенбіз. Квадраттық теңсіздікті шешу үшін алдымен біз оған сәйкес квадраттық теңдеуді шешеміз. Яғни квадраттық теңсіздікте мына теңсіздік таңбасын біз теңдік таңбасымен алмастырамыз. Шыққан теңдеу берілген теңсіздікке сәйкес теңдеу деп аталады. Біз білеміз, егер айнымалының алдында ешқандай сан тұрмаса, немесе жай ғана плюс таңбасы тұрса, онда ол 1-ге көбейтілген деп есептеледі. Егер жай ғана минус тұрса, онда ол минус 1. Сондықтан бізде квадраттық теңдеуде А коэффициентіміз 1-ге тең, Б 6-ға тең, ал бос мүшесі минус 27-ге тең. Дискриминанттың формуласын білеміз. Дискриминант тең болады Б квадрат минус 2 4 ац. Бұның орнына 6-ны, А-ның орнына 1-ді, С-ның орнына минус 27-ні қойып есептейміз. Нәтижесінде дискриминант 144-ке тең екендігін көреміз. Ал 144 ол 12-нің квадраты. Әрі қарай дискриминант оң болғанда квадраттық теңдеудің екі түрі болатындығын ескереміз. Қазір формуласын жазып қоямын, содан кейін есептеулерін қайталап көрсетемін. Дискриминант оң болғанда квадраттық теңдеудің екі түрі бар дедік, және оларды есептеу формуласы мына түрде болады. Біз осы формулада бұның орнына 6-ны қоямыз, мына тұрған минус 6 шықты. Квадраттық түбірден, яғни 144-тің квадраттық түбірі 12 шығады. А 1-ге тең орнына қойдық. Әрі қарай есептеулер жүргіземіз. Бөлшектік қысқартуға болады. Алымында қосылғыштан 2-де 2-ге бөлінеді. Олай болса, алымында бөлімін 2-ге қысқартып, біз минус 3 плюс минус 6 түрінде көрнек аламыз. Бірінші плюс таңбасын алып есептейміз, содан кейін минус таңбасын алып есептейміз. Сонда бізде x1 мен x2 шығады. Мына жерде таңбада минус алатын болсақ, минус 3, минус 6, минус 9 болады. Егер плюс алатын болсақ, онда минус 3 плюс 6, мына 3 шығады. Мен түсінікті болу үшін өсу ретімен алып отырмын. Сонымен бізде квадраттық теңдеудің екі түрі шықты, минус 9 және 3. Әрі қарай біз сан өсін аламыз да интервалдар тәсілін қолданып квадраттық функцияның аралықтардағы таңбасын анықтаймыз. Бізде бас коэффициент 1 оң, олай болса бізде парабол тармақтары жоғары қарайды деген сөз. Және екі түрлі болғандықтан ол параболы екілікті де қияды, яғни бізде минус 3 мен 9 шығып тұр.
Олай болса, мұна аралықта таңба плюс, мұна аралықта плюс, ал мұна аралықта таңба минус болады. Сонымен бізге қажетті аралық ол минус 9 бен 3-тің аралығы болып тұр. Шынында да бізде мұна аралықта таңба минус болды, қалған екі аралықта таңба плюс болды, ал бізде теңсіздікте қараңыздар міне кіші нөлден бізге теріс жер керек. Сондықтан біз мұна аралықты алып отырмыз. Сонымен біз мұна теңсіздіктің шешімін таптық. Бұл теңсіздік шешімі минус 9-дан 3-ке дейінгі аралық екен. Бірақ бізде есептің шартында x-тің ең үлкен және ең кіші бүтін мәндерінің қосындысын табыңыз деген. Әрине, бұл аралыққа минус 9 бенен 3 кірмейді. Сондықтан ең кішісі мына жерде бізде минус 8 болады. Әрине, біз бүтін шешімін айтып отырмыз. Ал ең үлкен бүтін шешімі мына жерде 2 болады. Сонымен ең кіші бүтін шешім минус 8, ең үлкен бүтін шешім ол 2 болады екен. Сонымен бізде ең кіші бүтін шешім минус 8 болды. Ең үлкен бүтін шешім ол 2 болды. Бізге осы екеуінің қосындысы керек. Мен мына жерде бәрін жазып қойдым. Минус 8 бен 2-нің қосындысын табуымыз керек. Таңбалары әр түрлі екі сандар қосқанда модулі үлкеннен кішісінің модулін азайтамыз да қайсысында модул үлкен соның таңбасын қоямыз. Біз 108-ден 2-ні азайтамыз. Сонда бізде 6 шығады. Таңбасы минус. Алдына минус таңбасын қоямыз. Сонда бізде минус 6 шығып тұр. Тағы да қайталап айтамын. Таңбалары әр түрлі сандар қосқан уақытта екеуінің модулін табады. Қайсысының модулі үлкен содан кішісінің модулын азайтады да модул үлкен санның таңбасын қояды. Бізде минус 8-нің модулі 8 қайталап айтамын. 2-нің модулі 2. 8 2-ден үлкен, яғни 8-ден 2-ні азайтамыз да біз минус 8-нің модул үлкен санының таңбасын қоямыз. Сонымен бізде минус 6 шықты. Сонымен есептің жауабы минус 6. Бірінші есепті толығымен талдадық. Мен математика мен математикалық сауаттылықтан ОБТ-ға дайындық курстарын ашқанмын. Мынау онлайн курс туралы. Егер қажет болса мына жерде WhatsApp нөмірі жазулы тұр. Немесе бейнероликтің соңында тағы да шығатын болады. WhatsApp-қа хабарласуға болады. Бұл онлайн курс. Екінші есеп берілген теңсіздікті қанағаттандыратын Y-тің ең үлкен бүтін мәнін табыңыз. Шешуі берілген теңсіздіктің сол жағындағы алымы Y-12-нің модулі ол 0-ден кіші емес болады. Олай болса, мына қатынас 10 болуы үшін бізде біріншіден алымындағы модул мына 10 болу керек, 0 бола алмайды. Себебі 0 болса 0-ді санға бөлгенде 0 шығады да, ол 2-ден үлкен бола алмайды. Және мынау модул 10 болатындықтан және бізде теңсіздік 10, бұдан Y-де 10 деген шығады. Себебі 10 сан мен теріс санның қатынасы теріс сан болар еді, ал ол 10 саннан үлкен бола алмайды. Сондықтан Y-12-нің модулі 0-ден үлкен дегеннен және мына теңсіздіктің таңбасын ескере отырып біз бөлімі Y-де 10 екендігін көреміз. Сонымен Y-де 10. Y-тің 10 екендігін ескереміз. Және теңсіздіктің екі жағында Y-ге көбейтеміз. Y 10 болғандықтан көбейткен уақытта теңсіздік таңбасы өзгермейді. Және әрі қарай мына модуль астындағы өрнек 10 болғанда модульді ашамыз. Бізде мына бірінші теңсіздік шығады. Ал модуль астындағы өрнектің таңбасы теріс болғанда модульді ашқанда алдына минус түседі. Біз екінші жағдайды ашқанда бізде мына түрдегі теңсіздік шығады. Яғни біздің теңсіздігіміз модуль астындағы өрнектің таңбасына байланысты екі теңсіздікке келді. Яғни берілген теңсіздік мына екі теңсіздіктің жиынтығымен мәндес деген сөз. Жиынтықтағы бірінші теңсіздіктен 2Y-ді сол жаққа шығаратын болсақ, Y минус 2Y минус Y болады. Минус 12-ді оң жаққа шығарамыз, таңба өзгеріп 12 болады да біз жиынтықтың бірінші теңсіздігін мына түрге келтіреміз. Екінші теңсіздікті жақсан ашсақ, минус Y плюс 12 болады. 2Y-ді сол жаққа шығарамыз, минуспен шығады да минус Y минус 2Y минус 3Y-ді береді. Жақсан ашқанда плюс 12 шықты, оң жаққа шығарсақ минус 12 болады да біз жиынтықтың екінші теңсіздігін аламыз. Бірінші теңсіздікті минус 1-ге бөлетін болсақ, бізде Y кіші минус 12-ден шығады. Минус 1-ге бөлгендіктен теңсіздіктің басқармағысы өзгереді. Тап солай екінші теңсіздікті минус 3-ке бөлеміз. Минус 3-ке бөлгендіктен теңсіздіктің басқармағысы өзгереді. Бізде мынадай
теңсіздіктердің жиынтығы шығады. Бізде Y оң болатындықтан мына теңсіздіктің шешімі мына шартты қанағаттандырмайды. Олай болса, бұл жағдайда құр жиын шығады. Яғни бұл жағдайда, яғни Y минус нөлден кіші болғанда бізде берген теңсіздік шешімі жоқ деген сөз. Екінші жағдайда Y үлкен нөлден және мынада шығып тұр, бізде Y кіші 4-тен, яғни нөлден үлкен 4-тен кіші оң сандар деген сөз. Сонымен берілген теңсіздіктің шешімі 0 мен 4-тің аралығы екен. Бірақ бізден осы теңсіздікті қанағаттандыратын Y-тің ең үлкен бүтін мәнін табуды талап етіп отыр. Әрине, мына аралықта ең үлкен бүтін мән ол 3. Сондықтан берілген мына теңсіздікті қанағаттандыратын Y-тің ең үлкен бүтін мәні 3-ке тең екен. Есептің жауабы 3. Сонымен құрметті оқырмандар, біз екінші есепті де толығымен талдадық. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта ОБТ-да кездесетін екі есепті талдадық. Дәлірек айтқанда теңсіздіктерді шештік. Екі түрлі теңсіздік, және бұның ішінде жай ғана теңсіздік шешу емес, белгілі бір аралыққа тиісті немесе белгілі бір шарттарды қанағаттандыратын шешімдерді немесе олардың қосындыларын табу керек болды. Біз екі есепті толығымен талдадық. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ, ұсыныс, пікір болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа, ұсыныс, пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Мынау математика мен математикалық сауаттылықтан ОБТ-ға дайындыққа арналған оқу құралдары мен анықтамалар кімге қажет, WhatsApp-қа хабарласуға болады. Каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Біз үшін сіздердің әрбір пікіріңіз маңызды және біз сіздердің қолдауларыңызды күтеміз. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Каналға жазылған оқырмандар, сіздерге көп рахмет. Енді пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтың теориялық материалдары мен есептерін талдап, каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.